жыладың, жүгедім, көп көрдім деп тұрмыстың тапшылығын, қайтпады деп жұртқа еткен жақсылығын. Сен жыладың, сезімің жасы бағып, кішкентай балаңды қасына алып, қырмызы күнім өтті деп, сенгенім сатып кетті деп. Сен жыладың, аңғармай қалдым ұрды деп, қадамым сәтсіз болды деп, бір қатты соққы алдым деп, бақытсыз болып қалдым деп. Сен жыладың, мен бірақ селт етпедім, білем сені тағдырдың ерке еткенің, білем сені өр көңіл жомарт едің, енді бүгін қалай бұл кергеткенің. Жарар, өткен күн оралар ма, қарау керек бауырым саған, алға басындағы бөрік пе, орамал ма? Бөрік болса, ауыз тез басқа күйге, Көз жасыңды көрсетпе, жас сәбиге, көз жасыңды көрсетпе. сұранамын, Әй, жігіт сен маған ұнамадың. жас нәресе көруге тиісті емес, әкесінің еңкілеп жылағанын, әкесінің күн күреп құлағанын. Ерлікпенен ездіктің жолы қатар, екеуінің арасы бірақ адым. Көз жасыңды Көрсетпе, сұранамын, көтергені басыңды, қалай бұны мұз боп еріп кеткенде бар айбыны. көтергені басыңды, Көтергені басыңды, көтергені басыңды. Күніңді босқа өткізіп едің, тағдырың неге сыр айтты сараң, өмірдің барлық сәтсіздіктерін бақытсыздық деп кім айтты саған? кім айтты саған, кім айтты саған, кім айтты саған? Тұлпарды сүрінбейді деп, асауды мінілмейді деп, ақ көйлекті кірлемейді деп, дара ешкім мүжіген ағаш қайтадан гүлдемейді деп, кім айтты саған? Жұрттың бәрі мейірбан арайлы деп, жұрттың бәрі шындықты қалайды деп, биікті ардақтайды деп, асылды қорлатпайды деп. Тоқырау білмес айбын, адалдық деген әлемнің ұлы байлығы, бетіне жиған яқты, әйтсе де кейде ол кінәмшіл балы сияқты. Тірлікте осы баланы өкпелететіндер бар да, Жұбататындар бар, жек көретіндер бар да, тыңататындар бар.